Алматы қаласының бұрынғы әкімі Виктор Храпуновқа халықаралық іздеу жарияланып, қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы экономикалық және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің ресми өкілі Мұрат Жұманбай мәлімдеді. Шетелде тығылып жүрген Храпуновқа қарсы 20 қылмыстық іс қозғалды. Ал әлеуметтік салаға бөлінген қаржыда талан-таражға түскен. Тек былтыр мемлекеттік 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасын орындауда мемлекетке 1,5 миллиард теңге шығын келген. Жол картасы, Ақбұлақ таза су бағдарламаларын жүзеге асыруда да бірқатар экономикалық қылмыстардың беті ашылды. Брифингте кедендік бақылау комитетінің бұрынғы төрағасы, қазір уақытша қамауда отырған Серік Баймағанбетов туралы да деректер белгілі болды. Баймағанбетов кеден комитетін басқарып тұрғанда облыстық департаменттерінің біріне басшысын қызметке орналастыру үшін 50 мың ақш доллары шамасында пара алған деп айыпталып отыр. Агенттікпен Алматы қаласы және Шығыс Қазақстан облысының бұрынғы әкімі Храпуновқа қатысты бірқатар сыбайлас жемқорлық және экономикалық қылмыстарды жасау фактілері бойынша 20 қылмыстық іс тергелуде. Храпуновқа сырттай айып тағылып, сотпен оны қамауға алу санкцияланды. Ағымдағы жылғы 8 ақпанда Храпунов халықаралық іздеуге жарияланды. Қылмыстық істер тергелуде, өзге ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды.